тақ басындағы Аттила. Біздің жыл санауымыздың 434 жылы Руғила аяқ асты қаза болды. Ол өзінен кейін таққа Аттила мұрагер болып қалуын өсиет еткен. Аттиланың әділ патша боларын білген халық Руғиланың бұл шешімін түгелдей қолдады. Руғила өмірден қайтқаннан кейін Ғұн ордасы мен Рим империясы арасындағы жаңадан басталып келе жатқан келісімдер бітпей қалған еді. Алайда бұл игілікті істі Аттила толығымен аяқтады. Арада елшілер біраз қатынаған соң екі ел келісімге келген. Ол келісім тарихта Маргус келісімі деген атаумен қалды. Маргус қаласы Шығыс Римнің Иллирия аймағында Моравы өзенінің Дунайға құятын тұсында орналасқан. Маргус келісімі 434 жылдың соңы 435 жылдың басында болды. Оның негізгі мазмұны мынадай. Бірінші, екі ел арасындағы қашқындарды түгелдей қайтарып беру, яғни оларды ешқашан жасырмау. Екінші, екі ел арасында тең дәрежелі сауда-саттық жасау, яғни екі елдің саудагерлері шекарадан кедергісіз өте алады. Үшінші, Шығыс Рим Ғұн ордасына жыл сайын 700 фунт алтын салық төлейді. Міне осы келісімнің негізінде Шығыс Рим Ғұн ордасына Мами, Атакам атты ғұн басшыларының қашқын балаларын қайтарып берді. Оларды Аттила мен Бледа өлім жазасына бұйырды. Римнің қос империясында да ғұн жігіттері ержүректілігіне қарай басқа жауынгерлерден жоғары бағаланды. Римдіктер тұтқынға түскен ғұнды ойланбастан әскер қатарына алған, ал готтардың тұтқынға түскен адамдары құлдықта ұсталған. Осыған қарап, ғұн жауынгерлерінің империя үшін аса қажетті әскер санатын толықтыратын теңдессіз адамдар болғанын білуге болады. Мысалы, тұтқынға түскен Хелхал атты ғұн жігіті Рим әскерінің қолбасшысына дейін көтерілген еді. Рим басшылары жақсы жауынгерлерінен айырылып қалмау үшін әртүрлі сылтаулар айтып, ғұн қашқындарын қайтарып бере қоймады. Осылайша созбалақтатып жүргенде арада бірнеше жыл өтіп кетті. Ғұндар сол кездері Рейн өзенінің алқабындағы герман тайпаларымен, оның ішінде Бургунд корольдігімен қарым-қатынастарын реттеген. Содан соң барып Шығыс Римге көңіл бөле бастаған. Ал римдіктер келісімді орындамағанмен қоймай, ғұн жігіттерін әртүрлі жағдайларымен қызықтырып, араларына ірткі салып, өз жақтарына тартуын тоқтатпады. Алайда шыдамның да шегі бар емес пе? Оның үстіне Шығыс Рим бір оспадар қылық, кешірілмес күнә, сүйекке таңба болар қылмыс жасады. 442 жылы Маргус қаласының епископы ғұн батырының зиратын тонайды. Батыр зиратында алтын заттар мен қымбат бағалы бұйымдар көп болған. Діндар болып жүрген аяр адамның бет пердесі осылай ашылады. Бұл оқиға ғұндардың ашу-ызасын келтіреді. Аттила Рим халқын аяймын деп жүріп, өз қол астындағы қалың елді өкпелетіп алатын түрі бар. Сондықтан ол Маргус қаласы мен оның төңірегіндегі аймақты басып алып, ғұн ордасының құрамына кіргізді. Ғұн империясының құдіреті мен күші одан бетер ұлғая түсті. Сол уақыттарда Аттиланың ағасы Бледа аяқ астынан қайтыс болады. Оның өлімінің себебі әлі күнге дейін белгісіз. Біреулері оның өлімінің жаласын Аттилаға жапса, ал ғұндар бұл қастандықты римдіктерден көрген. Себебі Рим елшілері тек Аттилаға ғана емес, Бледаға да барып жүрген. Ал Бледа Аттила секілді ақылмен шешіп, дипломатиялық жолды ұстанатын адам болмаған. Сондықтан римдіктерге қауіп төндірген. Римдіктердің ғұндардың көзге ілігер беделді адамдарына қастандық жасауы жалғыз бұл емес. Ертеректе, яғни 412 жылы, олар ғұндардың қолбасшысы Донатусты өлтіріп, Аттиланың өзіне де әлденеше рет қастандық жасаған. Римдіктердің өз қашқындарын бермейтінін біліп, Аттила Иллирик пен Фракия аймақтарының біраз жерін басып алады. Содан кейін ол Қара теңіз жағалауындағы Одесса қаласында Шығыс Рим елшілерін қабылдайды. Шағын түсіндірме. Одесса қаласы 7 ғасырдан бастап ғұн тілінде Варна делінді. Қазір Болгария жерінде болғандықтан болгар тіліне ыңғайланыстырылып Варна деп аталады.
Осынау дипломатиялық келісімнің арқасында ғұндар шабуылы біраз уақытқа толастады. Алайда бір жылға жетпей келісім қайта бұзылды. Фракия аймағына қарасты Херсонес қаласы маңында 447 жылы Шығыс Рим әскері мен ғұндар арасында үлкен шайқас болды. Аттила басқарған ғұндардың атты әскері Шығыс Рим әскерін оп-оңай талқандайды. Бұл римдік әскер деп аталса да, әртүрлі тайпалардан жасақталған құрама болатын. Аттила егер қаласа, Римнің астанасы Константинопольді де оп-оңай басып алар еді. Алайда ол ешқашан Рим империясының астаналарына шабуыл жасаған емес, тіпті қалаларға кірмеді де. Міне, осы шайқастан кейін барып, екі ел тағы да келісімге келді. Бұл келісім шарт Шығыс Рим үшін өте ауыр болды. Баяғыдан бері жасаған қылмыстар үшін және 435 жылғы Маргус келісімін орындамаған үшін, яғни 435 жылдан бері жылдық салығы 700 фунт алтынды төлемеген үшін Аттила Константинопольге 8 жылдық салықты біріктіріп өтеуге қатаң талап қойды. Демек, Шығыс Рим ғұн ордасына арада 6000 фунт алтын және әр жылғы салықты 3 есе көбейтіп, 700-дің орнына 2100 фунт алтын төлейтін болып келісті. Бұл келісім шарт Константинопольдің қабырғасын қайыстырып кетті. Салықтан басқа олар ғұндарға қашқындарын қайтарып беруге тиісті болды. Сол кездері Батыс Риммен дипломатиялық қатынастарды жалғастырған ғұн ордасының елшісі Есіл болса, ал Шығыс Римге, яғни Константинопольмен елшілік қатынастарға Едіге барып жүрді. Едіге Аттиланың туысқаны әрі ұстазы, белгілі қолбасшы, ғұн ордасындағы министрлердің бірі. Жыл өткен сайын ғұн империясы әбден күшейді. Оған керісінше Римнің екі империясы да күннен күнге нашарлай берді. Бұл кездегі екі Рим империясының басшыларының үміті герман тайпаларын, яғни империяның талай жерін басып алған жауынгер корольдіктерді ғұндарға қарсы қойып, варварларды бір-бірімен қырқыстырып жан сақтау еді. Түсіндірме: Африканы, Испанияны, Галлияны, қазіргі Франция. Сондай-ақ Аттила сынды әйгілі патшаны есебін тауып өлтірсе, ғұн империясы тарап кетеді деп те ойлады. Шығыс Рим басшысы Феодосий II ғұн патшасы Аттиланы өлтіруді бірнеше рет ұйымдастырды, бірақ ешқандай нәтиже болмады. Бірде Феодосий II-ның досы Христофий ғұн ордасының елшісі Едігені Аттиланы өлтіруге көндірмек мақсатымен ұзақ үгіттейді. Оған сыйлыққа алтын береді және одан да көп сый уәде етеді. Алайда олар Едігенің қулығына түсінбеді. Едіге алдап, көп сыйлықтарды алған соң, олар құрған жоспарды Аттилаға баяндап береді. Осылай Константинополь басшыларының ғұн ордасына жасаған және бір қастандығы ашылып қалды. Едіге римдіктер мен ғұндар арасындағы қарым-қатынасқа өз үлесін қосты. Мысалы, 448 жылы ол Константинопольге барған сапарында мынадай келісімдер жасады. Біріншіден, Дунай өзенінің алқабы, яғни Панония аймағында Фракияға дейінгі жерлер ғұн ордасы иелігінде болғандықтан, римдіктерге ол жерлерде егін егуге тыйым салынды. Екіншіден, ғұн ордасынан азғырып, өз жағына шығарып алған жауынгерлерді тез арада қайтару керектігі айтылды. Егер бұл шарттар орындалмаса, ғұн ордасы Римге соғыс ашатынын ескертті. 448 жылы мынандай бір оқиға болған еді. Рим тарихшысы Прискус Феодосий II-ның Аттилаға елшілікке жіберген адамы Максиминнің өтінішін бойынша олармен бірге жолға шығады. Араларында ғұн ордасының елшілері де бар. Жолаушылар Константинопольден 13 күндік жердегі Сардик қаласына келіп тоқтайды. Қала тұрғындары оларды жақсы қарсы алады. Бірнеше қой мен сиыр сойып, қонақасы береді. Прискус Максимин мен оның жанындағылар Едіге бастаған ғұн жігіттермен бір дастарханда отырады. Тамақ алдында ғұн жігіттері Аттила есімін атап сыйынса, дастархандастары өз патшаларына сыйынады. Араларындағы Вигил ғұндарға әзілдеп: Феодосий Құдайдың аты, Аттила адам емес пе? Адам мен Құдайды салыстыруға бола ма? деп күледі.
Оның бұл оспадар сөздері ғұндарының қытығына қатты еді. Өре тұра келген ғұн жігіттерінің қарсыластары жылы сөздерін айтып, кешірім сұрап зорға дегенде сабасына түсіреді. Ақыры не керек? Елшілікке бара жатқандар да, елшіліктен келе жатқандар да ғұн ордасына жетеді. Прискус пен қасындағылар көптеген жауынгерлер күзетіп тұрған сарайға келіп кіреді. Осы кезде Аттила ағаш орындықта отырған еді. Қонақтар кірген жерден тұрып қалады. Максимин жақындап барып, ғұн басшысына сәлем береді. Феодосий беріп жіберген қағаздарды тапсырып тұрып, оған: «Император, сізге және сіздің отбасыңызға денсаулық пен бақыт тілейді», дейді. Сонда Аттила таза латын тілінде: «Мен де императорға дәл сондай тілектемін», деп жауап қайтарып, жанында тұрған Вигильге көзін қадайды. Оған деген ызалы ашуын жасырмай, күтпеген жерден айқайлап ұрса бастайды. Вигельдің ұятсыз хайуан екенін және қай бетімен ордаға келіп тұрған айтып сөгеді. Арадағы келісім бойынша Шығыс Рим империясы ғұн қашқындарын қайтарып беруге тиісті болған. Бұл келісімшарт түгелдей орындалмайынша ғұн ордасына ешқандай елші келмеу керек еді. Қатты ашуланған Аттила осы жағдайларды айтып, Вигильге шүйлігеді. Вигиль болса, ұялған тек тұрмас дегендей, Константинопольде ғұн қашқындар қалмағанын, бәрінің қайтарылып берілгендігін айтып жалтарады. Мұны естіп, Аттила одан бетер қаһарланды. «Мен сенің осынша иттігің үшін өлімтігіңді далаға тастап, жыртқыш құстарға жем қылар едім. Әттең елшілік дәстүрді бұзғым келмейді. Біздің қашқындар Константинопольде көп», деп ол жанында тұрған хатшысына қашқындар аты жазылған қағазды оқуды бұйырады. Қағаздағы қашқындардың аттары оқылып болған соң, ол Вигильге ешқандай кідіріссіз Константинопольге қайтуды бұйырады. Оның жанында өзінің бір офицерін қосып жіберетінін айтып, Шығыс Римнен қашқындарды қайтарып беруді талап етеді. Аттила сөзін: «Қашқындар ешкімге де пайда келтірмейді. Егер біз шабуылдай қалатын болсақ, олар сендердің қалаларыңа қорған бола алмайды», деп аяқтайды. Осы кездесуден кейін Вигиль дереу Аттиланың бұйрығымен Константинопольге жүріп кетеді. Оның жанына қосып жіберген офицер ғұн ордасының белгілі елшісі, латын тілінде жақсы сөйлейтін баяғы есіл еді. Ол бұрын Константинопольге көп барған, тек соңғы кездері Батыс Риммен арадағы елшілікті басқарып жүрген. Бұл Феодосий екіншінің Аттиланы өлтіру мақсатында жұмсаған елшісі еді. Прискус императордың бұл істеріне қатты қынжылады. Аттилаға жасалған қастандық жоспары кейіннен ашылғанмен, ғұн басшысы дипломатиялық қатынасты бұзбасы үшін қылмыстыларды жазаламайды. Аттиланың бұл кішіпейілділігіне, дархандығына Прискус құрметпен бас иіп, өз жазбаларында Шығыс Рим императорын сынай отырып, Аттила секілді ұлы қолбасшының адал саясаты мен дипломатиялық қызметін аса жоғары бағалаған. Міне бұл сол кездегі халықаралық жағдай мен Еуропадағы аса құдіретті болып тұрған ғұн ордасы жайлы дерек берер бір ғана көрініс. 5 ғасырдың 40 жылдарында Аттила басқарған ғұн империясы ең күшті мемлекетке айналды. Еуропадағы барлық мемлекеттер мен халықтар ғұндармен міндетті түрде санасуға мәжбүр еді. Сондай-ақ Аттила халықтан шыққан өнер адамдарын, ақын жырауларды, шешен сөздің майталман шеберлерін құрметтеді. Тіпті ғұн емес, герман тайпаларының өкілдері болса да ерекше бағалайтын болған. Шығыс Рим елшілігімен келген Максимин мен Прискустың Аттила жасаған тойларға қатысып байқағаны, дастарқан басында патшаның жақын адамдары мен балаларының және қонақтардың орын тәртібінің қатаң сақталуы екен. Ол әркімнің шені мен дәрежесіне байланысты. Дастарқанда отырғандардың алдындағы ыдыс-аяқтар, қасық, шанышқылар, алтын мен күмістен жасалған хас ұсталар мен зергерлердің қолынан шыққан бұйымдар. Ал Аттиланың алдында ыдыстар тек ағаштан жасалған екен. Себебі ол өнер, ғылым, білімді қатты қадірлеп, патшалардың патшасы болса да, жас кезіндегі қарапайым қатардағы жауынгер дағдысынан айнымаған. Аттила өз балаларын қатаң тәрбиеде ұстаған. Оның үлкен баласы Эллок әдеп сақтап әкесіне тіке қарамайды екен. Түсіндірме: Еділ мен Днепр аралығындағы өлкенің билеушісі. Даңқы жайылған батыр,
билеуші бола тұрса да, әке алдында ибалы мінез көрсетіп, жүзін тіктемей жанарын жерге салып, әдептен озбай отырған. Ал Аттила болса, кіші баласы Ернақты жақсы көретінін білдіріп, оны еркелетіп, айналып толғаны үстінде болған.